Шымбұлақ Гиннестің рекордтар кітабына енді. Тау шаңғысы курорты әлемдегі ең биік түнгі тау шаңғы трассасы номинациясын иеленді. Guinness World Records офисінің судьясы Шейд Субаши-Гемиджи бұл бұрын әлемде болмаған жаңалық екендігін айтып, курорттың бас директоры Ринат Абдрахмановқа рекордты растайтын сертификатты табыстады. Марапаттау және рекорд нәтижесін тіркеу рәсімі теңіз деңгейден 3200 метр биіктікте талғар асу станциясында өтті. Салтанатты шараға Қазақстанның Мәдениет және спорт министрі Асхат Оралов пен Алматы қаласы әкімінің орынбасары Арман Қырықбаев та қатысты.